рет ағзаға пайдалы деген пікір бар. Бұл қаншалықты дұрыс? Бұл пікірдің дұрыстылығы бар, яғни бізде тамақтануда, диетологияда интервалды ашықтану деген болады. Ағза ол кезде токсиндерден тазарады, асқазаның жалпы жұмыс істеуі, ферменттердің қайтадан пайда болуы барлығы қалыпты түрге келеді. Негізінен аптасына бір-екі рет ашықтануға, интервалды алуға біз кеңес береміз. Егер адамда... Айына бір 30 күн, жылына бір 30 күн. Жылына бір 30 күн, ол тек қана адамның ағзасында, яғни ешқандай созылмалы аурулар жоқ болса, қатты аурулар, мысалы, асқазанның ойық жарасы, гастрит болған кезде, ораза ұстауға, немесе қант диабеті болады, ол кезде адамдар инсулинді қабылдайды. Анемия кезінде ұстауға? Анемия кезінде, гемоглобиннің төмендеуі болса, немесе, мысалы, жас организмге, яғни балаларға біз ораза ұстауды 30 күнге кеңес бермейміз. Себебі ағзаға, ол өсіп келе жатқан ағзаға ауыр болады. Неше жастан бастап ұстаған дұрыс? Негізі адам оразаны толық ағзаның қалыптасуы болған кезде, яғни 18-ден ұстауға кеңес береміз дәрігер ретінде. Енді сол айтып жатырмыз ғой, 15 сағатқа шамасы осы сағат аралығында адам тамақ жемейді. Осы энергияның орнын қалай толтыруға болады? Дастарханда қандай өнім болғаны дұрыс? Яғни ауыз ашар кезде. Ауыз ашар кезде, ауыз бекте. Сәресін кезде, ішкен кезде жақсы. Ретімен айтып беріңізші, ауыз ашарда неден бастаған дұрыс? Бірінші су ішіп алып, сәл жеңілдеуден. Әрине, адам күні бойы су ішпегендіктен, ең бастысы ауызды біз су ішуден бастау керек. Екіншіден ағзаны көп мөлшерде жаңағы қанықтыру сезімін сақтау үшін арнайы өнімдерді жеу керек. Ол өнімдерге бізде тауық жұмыртқасы, тауық еті, майлы емес тағамдар, балғын піскен көкөністер, жемістер, жаңғақтар және де әрине шөп болу керек мәзірде.